шындығында ақша жоқ деген нәрсе, ақша жоқ емес, ақша жайлы білім жоқ адамдарда, иә. Қайда барғың келеді, қай мемлекетте тұрғың келеді, қай қалада тұрғың келеді, жалпы балаң кім болғанын қалайсың, қайда оқығанын қалайсың. Қазір не проблема жалпы елдерде? Ақшаның жоқтығы деген, бұл да бастағы проблема. Тұрмыстағы болатын келеңсіз жағдайдың көбісі сол ақшаның жетіспеушілігінен шығып жатады. Өйткені бізде ойлайды, ақша болмаса байлық та жоқ, бақыт та жоқ, бәле, дүниенің бұл ақшада, ақшаң болмаса қайдағы деген сияқты. Бәрі дүниенің несін әкеп, кілтін әкеп, ақшаға тіреп қойып жатады. Қазір сіздің бүкіл ақшаңыз конфискация жоқ қылып жіберіп, сізді қазір помойкаға апарып тастасын, сіз бір жылдан кейін миллионер сол ауылдан шығып кетесіз. Алла берсін. Өйткені ана ақшаң, ақша жоқ емес, ақша жайлы білім жоқ та. Қателеспесем, бір 2 ай үйде жатқан кезім болған. Бір жетісіп тұрған айтса жыны ұстайды, қарызды ойша құтыл десе жыны ұстайды, өмір оңай деген әңгіме айтса жыны ұстайды, оңай бір жетісіп көрсең жыны ұстайды. Бүкіл нәрсе потому что сенде жоқ қой ол нәрсе. Армысыз, бұл Қуаныш Шонбай, Шонбай онлайн университетінің ұстазды. Бүгін мен алғашқы интервьюім, жалпы интервью ретіндегі мен алғаш дебютім. Біз бүгін өзімнің жақсы көретін, жалпы мен ойлаймын қазақ өнерінде ғана емес, жалпы әлеуметтік қоғамдық өмірінде де өте үлкен рөл ойнайтын Айна Тұрсынбаева ханыммен бірге бір интервью алатын боламыз, жасайтын боламыз. Бұл кісі мен өзім былай тұлғалық жақсы көргенімнен бөлек өзінің жеке дамуы 40 жасында деп енді мойындап жүрген оңай ғана емес, көбісі мойындай алмайды ғой, бірақ 40 жасында қайтадан бір жаңа өмір бастап жатқан, елдердің бәрі осы энергияны қайдан алады, қалай өзі тынбай жата береді, 38 машина алса да неғып үнемі дамиды деген сұрақтар болды. Жалпы осы сұрақтарды мен бір қойғым келген, сондықтан бүгінгі интервью мен ойлаймын ең қызық, жалпы бір сағаттай уақыт болады, мен сенің өміріндегі ең мықты, пайдалы және қызық бір сағат болуы мүмкін, тегін ғой. Сондықтан да осы интервью қош келдіңіз, және осы интервьюда көп нәрсенің басын шалатын боламыз, пайдалы ақпарат алатын боламыз. Ал кеттік. Армысыз Айнұр ханым. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Біздің жалпы университет болсын, біздің Инстаграмда болсын, талай сізбен бірге общий бағдарлама жасадық, тренингтер, курс жасадық. Мен таңғалдырған нәрсе, мынау қазір әйел кісілердің бұл тренингке деген, жалпы мынау ізденіске деген құлшынысы өте көп. Жалпы мен Инстаграмда да қараймын, менде мысалы 68% әйел кісілер екен де. Бұл жалпы неден деп ойлайсыз? Әйел кісілердің дамуға, өзгеріске деген құлшынысы неден пайда болды деп ойлайсыз? Қазір енді бізде батысқа еліктеушілік сияқты үрдіс қалыптасқан, иә, қарап отырсақ бізде батыстың мәдениеті біз үшін керемет сияқты, батыстың бір әлеуметтік жағдайы да сұмдық сияқты, бізден қарағанда дамып кеткен сияқты, білімділігі бәрі былайша айтқан кезде самооценка дейміз ғой, өз өзіне сенімділік отырып тұрады, иә. Батыстың ана ағылшынша сөйлеп тұрған адамдарды орысша сөйлей алмай қыпылықтап тұрған біздің ауылдан шыққан қазақтардың өз өзін ұстауы қалай, қарап отырсаңыз. Енді біз осы нәрсенің түбін қазып келгенде неге олар соншалықты дамып кетті, неге солар сондай бір өздеріне сенімді болып кетті деп түбін қазып келетін болсақ, осының түп төркінін психологиядан табуға болады. Енді мысалы біз қазір Луиза Хей дегенді біз ендестіп жатырмыз. Сондай болған екен, жақтан жазылып алған екен, бүкіл проблемасын өзі шешкен екен, бұл осындай бір данышпан дана екен деп жатырмыз. Біздің қазір аузымызды ашып жаңағы тамсанып тыңдап оқып жүрген Луиза Хейімізді бұл батыс әлембай жыл бұрын оқып шашып талдап тастаған, сіңіріп болып қойған. Мысалы қазір біз ана Джон Кеханың жаңағы подсознание меняет всесін айтсақ, оны кітап бар ма деп әлі мүлде естімеген адам әлі көп. Сіз қазір Европа батыстың адамына барып осы жаңа Джон Кеха десеңіз, кәдімгі өзімен бір класта оқыған адам сияқты емін еркін айта береді талқылап. Өйткені яғни психологияның ерте дамып кеткен, мен өзім ойлаймын, өткенде де осы сіздің жаңағы стадиондағы тренингті де айттық қой, біз 10-15 жылда біздің Қазақстандағы әлеуметтік ахуал мүлде бөлек болады. Балалардың кәдімгі өмір сүру қабілеті, отбасындағы мәселелер деген нәрсе кезінде бізде қазір енді ажырасу көп деп айтып жатырмыз, бала тәрбиесі қиын, заман қорқынышты, жыл өткен сайын жаман болып бара жатыр деп сөйтіп келе жатырмыз. Бірақ қазір бүкіл адам, қазіргі біздің мына тренингтерге қатысып жүрген адамдар ешқандай да заман жаман емес, адам жаман екен, өзі жаман екен, бүкіл проблема ішінде екен қазір екінің бірі түсініп келе жатыр. Кеңес үкіметі кезінде сондай бір тар құрсаудың да өскен халықпыз ғой, енді тұрмыс тіршілік кешкен халықпыз. Біз мысалы не дедік, оқуды жақсы бітіру үшін мұғаліммен жақсы болу керексің, жақсы жұмысқа тұру үшін сен директор танысың болу керек, болмаса сен бір байдың баласы болу керексің, сенің ақшаң болу керек, анау бүйту керек, мынау сөйту керек деп әркімге үміттетті. Кедей болсаң жолың болмайды, кедейдің баласы болсаң қойшының баласы қойшы болып қалады деген сияқты түсініктер болды. Қазір біздің адамдар тек қана ойлау арқылы, сөйлеу арқылы,
Және осы дұрыс сөйлеп, дұрыс ойлап, соған дұрыс әрекеттер ету арқылы өмірді, мысалы үшін, мынау қаламсаптың басын бүгін мына жағында болса, ертең мына жағына шығып кететін халық түсініп алды, біліп алды. Біліп келе жатыр. Қазір біртіндеп келе жатыр. Яғни адамның өз өмірін өзгерту өз қолында екен. Ешқандай психолог, ешқандай дәрігер емес, тіпті кез келген аурудан жазып, адамдар біліп келе жатыр. Сөйтті де қазір адамдар жаппай психологияға бет бұрып жатыр. Бұл жерде менде екі сұрақ туындайды. Бірінші сұрақ, жаңағы кешігу, біз кешігіп отырмыз дегенге, мысалы үшін мен тағы да бір қосымшама мысал айтайын. Мысалы үшін Дейл Карнеги әлі күнге дейін ол соны оқымаған, немесе енді оқып, немесе қазір ғана оқып, пост жазып жүргендер көп. Наполеон Хилл, мысалы богат. 1926 жылы жазылған кітап тұр ғой. 1926 жылы, біз 100 жыл бұрын жазылған кітап. Ол үшін де кітап жазу үшін де көп зерттеу болу керек қой, ойлаңыздаршы. Сондықтан біз әлі кешігіп келатқанбыз, кешігіп келатқан. Бұл екінші тақырып. Енді қазір психологтардың көбеюіне байланысты. Көп елдің арасында сын жүр ғой, мысалы үшін бәрі психолог болып кетті деп, бұған көзқарасыңыз қалай жалпы? Мысалы үшін мынаны қараңызшы, жаңағы психологиялық кітаптар біз айтып жатырмыз ғой енді, 1926 жылы жаңа жазылған болса, Луиза Хейдің өзінің жазылғаны қаншама жыл өтіп кетті, иә? Сонда біздің қазақтың бәрі шетінен адам болған ба, бізде психология болмаған ба деген бір пікір қалыптасады да, біздің, бірақ біз енді ана біреудің қаңсығы біреуге таңсық болыпты деген нәрсе бар. Біз кез келген психологияның түп тамырын қазақтың мақал мәтелінен таба аламыз негізінде. Мысалы үшін Зеланд айтады ғой, кез келген адам мақсатыңа жету үшін сен терпение дейді де, сен шыдам керек дейді. Мақсатыңа жету үшін саған шыдам керек дейді. Мақсат пен мұрат деген бір нәрсе. Қазақ не дейді? Сабырлы жетеді мұратқа дейді. А біз шықасын сабыр сақтайық, мұратымызға жетеміз деп амал қылмаймыз, оны мақал ретінде айтасың, бірақ амал қолданбаймыз. Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Жақсы сөйле болмаса үндеме дейді. Кез келген психологияның жаңа Луиза Хейдің бүкіл бір кітап қылып жазған қазақты бірақ мақалмен сыйғызғанда негізінде. Қазіргі енді бізде психологтардың көбейгені, мен өзім мысалы психологтардың көбейгеніне мынау маған бәсекелес болып жатыр, неге қаптап жатыр демеймін, мен керісінше қуанамын. Өйткені бір психолог бір бес адамды өзгертеді ол. Мысалы үшін мен айтамын, мысалы сіз концертке келдіңіз, бүкіл Қазақстан жұлдыздары қатысып жатқан болса, сіз бәрін бет алып тыңдай бермейсіз ғой. Мысалы бүгін Астана қаласының күндерінде бізде болады ғой, бүгін например, бүгін Қайрат Нұртастың концерті болады, Ептең Нұрболат, Абдуллин, Ерке Есмаханның концерті болады, Қарақат, Әбелден, Алтынай Жорабаева. Сіз бесеуіне бірдей билет алмайсыз, өзіңізге ұнайтынын аласыз. Себебі әнді сіз тыңдайды, сіздің құлағыңыз сүйу керек. Оның түріне қарамайсыз, сіз бірінші құлақ. Құлағыңызға жағымды, жаңағы абай айтады ғой, құлақтан жұрып бойды алады деген, психологияда да осындай нәрсе. Сіз психологияның оқығаны бізге қазір әсіресе мына онлайн сабақтарға қатысушылар тыңдайды бірінші. Сондықтан маған айтады психолог, қалай таңдасақ болады. Сіз тыңдағанда жағымды болу керек та, сіздің жан дүниеңізге кіру керек ол адам. Сол үшін де ол психолог. Егер сіздің жан дүниеңізге кірмесе, біреу мақтады екен деп баратын болсаң, ол сізге ұнамаса, соңына шейін тыңдай алмайсыз. Өйткені сіздің құлағыңыз оны қабылдап отқан жоқ. Сондықтан бірінші таңдауға келгенде, бірінші құлақты тыңдаңыз дедім. Құлағыңызға кім ұнайды, кімнің дауысы ұнайды, кімнің айтуы сіздің миыңызға жетеді. Құлағыңыздан кіріп бойыңызды алатын адамды тыңдаңыз. Мен тез сөйлегім не өкетті ғой жоқ. Маған қиын болып отыр ғой, мен аудиторияма қиын болып. Мысалы үшін қазір мынандай нәрсе бар да, тез сөйлеу, аз сөйлеу дегенде де, мысалы іш пысып жүретін жағдайда болады. Осы тез сөйлеуге қатысты мәселе менде де болған. Бірақ мен байқасам, қазір енді психологияда біз енді тренингтер жасап жатырмыз, күн өткен сайын бізге қатысушылар азайып жатқан жоқ қой. Яғни біз мүмкін, мен ойлаймын, мүмкін біз тез сөйлеу арқылы көп ақпарат беретін шығармыз, мүмкін біз адамдардың ішін пыстырмайтын боламыз. Айнұр ханым, негізі мен сізді былай танимын ғой, и қазір көп адамдардың андай ойы болып отыр да, мысалы үшін Айнұр Тұрсынбаева бұл қазір ғана жақтап психолог болып кетті, күні кеше ғана. А мен сіздің енді өміріңізді білемін, неңізді білемін, бұл психологияға сіздің жаңа келгеніңіз емес қой, жалпы қашаннан бері бұл болып жатқан әңгіме, қашан келдіңіз бұл тақырыпқа? Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан сұрапты дейді бір келіншек, мен бала көтеріп едім, балам көтергеніме 2 ай болды, тәрбиені қашан бастасам болады дегенде, сіз 2 айға кешіктіңіз дейді ғой. Жалпы адам өзі дүниеге келген күннен бастап негізі психологияның құрсауында жүреді да, өкінішке орай, бірақ оны білмейді. Біз түп сана деген нәрсенің қазір 40-қа келіп білдім мен өз басым. Мен түп сана деген нәрсе осы болатынын, түп санада бағдарлама жазылып қалатынын және ол өмір бақи біздің өмірімізге әсер ететінін білген болсам, оны білген болсам, менің өмірімде көптеген қателіктер, келеңсіздіктер болмаған болар еді. Мен сондай нәрсені білген жоқпыз. Біз қазір, мен өзім сабақтарға келеді ғой, мен жас қыздар келсе қуанамын. Үлкен әйелдерден гөрі жас қыздар келсе, әйелдер келсе қуанамын, әйтеуір баласын тәрбиелейді ғой деп қуанамын. Көбінесе бізде қазақта күйеуге тидім, балам тудым, асарым жасадым, жасадым, жасадым деп 35-40-қа келген адамдар өз-өзін тастап жіберіп жатады да. Сондықтан мен жастардың келгеніне қатты қуанамын. Қашан келдіңіз? Менің келгеніме, мен мысалы үшін
ең бірінші қалай болды? Ең бірінші мен осы 2014-2015-тен бастап мен кіре бастадым. Өйткені мен ана сұрақ болды. Бір қателіктен неге мен өмірімде қайталана береді деген. Жарайды, ана адам жаман шығады, ана адам жаман шығады. Олай болмайды ғой енді. Бір қарасам құрбыларымда онша емес сияқты менің. Қарайым бауырларым маған жанашмайтын сияқты, балаларым түрлі маған суықтау сияқты. Бір әй, бұлардың бәріне не болды деген сұрақ болады ғой. Қазір қараса бізде осындай тұрмыс тіршіліктің құрсауына қиналып жүрген адам көп та, бірақ неге бұлай болды деп жауап іздемей, жауап іздесе табады, бірақ таппайды да. Солар қалыпты болып жетісіп жүрген ешкім жоқ деген бір нәрсе бар бізде. Анауда жетісіп жүрген жоқ, сосын жаңа өзі проблемасымен батып жүреді де, біреудің енесімен қырылысқан көріп, әй, мынауда жетіскен жоқ екен ғой деп жан жағына қарайды да, сол батып жүре береді. Кез келген жаңағы құдықтан адам өз өзін алып шығу керек екен. Мен сол кезде түсінгенім, өйткені мен күн өткен сайын батып кеттім. Мен жаңағы сұрақтарды іздеген кезде, өзі адам мына үйден екінші баспанаға көшетін болсаң, кәдімгідей миың ашиды ғой. Қай затыңды алатыныңды білмейсің, жаңағы берекең қашып, үй деген аласапыран, ол адам отыратын жері жоқ, ұйықтайтын жерің жоқ, былай көшіп жатасың ғой. Мына адам өмірінде өзгеріс болатын кезде, басқа өмірдің басқа деңгейге сен көшетін кезде тура сондай аласапыран болады екен жан дүниеде. Сондай бір аласапыран болды, сон жан жақтың бәрі неге мынау жаман, неге анау жаман, неге мынау жаман. Қарасым жақсы адам жоқ, мүлде жақсы адам тапқан жоқ. Мен тіпті кішкентай балалардың өзі маған бір орыс шалау сияқты, ұлтын ойламайтын бір кішкене наданау сияқты болып көрініп, елдің бәрі солай бола бастады да. Және күн өткен сайын көбейіп жатты. Сонда кез келген проблема сондай да көбейе береді екен, негізі соны қаузайтын болсақ. Сонда мен осы бүкіл проблеманың бастауы өзімнен деген тапқан кезде, мен бұл былайша айтқан кезде 2015 жылы мен жасым қаншада болды? 18-де сол. 38-де болдым ғой, сонда 18-30. Сол кезде мен шынымды айтсам, мен сол кезде мен өмірге қайтадан келгендей болдым. Менің көз алдымда кәдімгі найзағай ұрғандай болды да мені. Біз екінші мода айтамыз ғой, Марк Твен айтпақшы да, тулы қашан туылғаны және не үшін туылғаны күндегі. Тура солай, тура солай. Сонда және мен сосын мен қазір қарап отырсам, сол адамдардың қандай жақсы екенін көремін да қазір. Соларды жек көргенім үшін ұяламын, соларға ренжігенім үшін қатты ұяламын. Ана жек көретініңіз айтып үлгермегеніңізге қуанасыз ба? Қуанамын, өте қатты. Ана ара қатынасын бұзбағанына, өтірік алдап сен жақсысың деп жүре бергеніме қатты қуанамын қазір ойласам. Иә, көп кісілер енді андай қателік жасайды, жаңағыдай кеше ғана шығып алып, кеше ғана келіп жаңағы психологияны алып жатса олай болмайды. Негізі көп адам дайындалады, ондай мүмкін емес. Мысалы үшін келе салып 2 ай кітап оқып сен айтып бере салды деген ондай болмайды ғой. Мысалы үшін мынандай нәрсе бар ғой, миссия деген нәрсе бар ғой. Миссия деген не? Беру ғой. Сенің миссияң беру дейді. Мысалы үшін мен қазір енді өзім ойлаймын. Мысалы үшін менің өзім өмірімде енді мен апамның қолында өстім, иә, ата анамнан бөлек өстім. Жаңағыдай керемет бір мейірім көрмеген болармын, сондай бір сосын жаңағы бұл өмірде енді мен мына жаққа бір лақтырылдым, мына жағалауға бір лақтырылдым деген сияқты. Сондай бір енді түсініксіз көп жағдайлар болды менің басымда, иә, тұрмыстық жағдайым, отбасылық жағдайым болсын. Қазір мен ойлаймын, сол маған көп адам сұрақ қояды да, сіздің ұстазыңыз кім? Қай психологты сіз оқып осындай бәрін біліп, мен айтамын, менің ұстазым менің қателіктерім. Яғни менің миссиям деп соның бәрін көріп, солардан сабақ алып, басқалар қателеспес үшін, басқаларға түсіндіру үшін. Мүмкін менің өмірдегі миссиям осы шығар деп ойлаймын қазір. Анау мен есімде, мысалы үшін сіз көп адам айтады, қазір елдің бәрі ақшасын жинап алады деп, бірақ сіз көп тегін жасадыңыз ғой, көп жұмыстар, дұрыс па? Есімде мен тікелей эфирді баяғыда айтып отыратынсыз, сол кезде курс жоқ, басқа жоқ, тегін көп нәрсе болды ғой. Қазірдің өзінде біздің онлайн сабақ менде 2 айда бір рет болады. Біз 2 айда 60 күн болатын болса, соны 20 күн мен тікелей эфирге шығам. Мен тікелей эфирде ешқашан бір өзімнің мәселемді айтып, болмаса бір помадап, кірпігімді айтып, көйлек көншегімді айтпаймын. Негізі түсіне білген адамға, мен түнімен не оқимын, мен күнітін қазір оқуын, мен күнітін аудио құлағымнан түспейді. Күнітін аудио медитациялар тыңдаймын, бүкіл сабақтарды оқимын, самолетте мүлде отырмаймын қазір. Менің өзіме қазір өзімнің тұрмыс жағдайыма жеткілікті, мен бір кісідей жағдайым бар, иә, қазір. Әр қалада баспанам бар, аяқ қызым да есейді, ұлым да есейді, аяққа тұрып алды да, өзіме жеткілікті жағдайым бар негізі. Айына бір сабақ өткізіп қойып, бір шетелді аралап жүре алатын мүмкіндігім бар. Бірақ қарап отырсаңыздар, мен бірақ күнітін оқимын, ізденемін ғой, не үшін? Беру үшін, иә. Бірақ әдетте біз енді біздің адам өзі бір жолы болмай қалған кездерде басқа адамдардың жетістігінің өзінің көзгелмей бастайды. Бәленбайдың арқасы ғой, халықты алдап жүр ғой, бүйткен ғой, сөйткен ғой, біреу жетістікке жетіп десе, мен де жетемін деп ойламайды. Құнсыздандырғысы келеді да? Әлбетте. Сосын жаңа ақша тапқан адамдарды алаяқ ретінде көрсетіп, біреу жаңағыдай өзінің еңбегін сататын болса, ұятсыз, көргенсіз қылып, енді сондай бір не жасап жатады. Қарайтын болсаңыз, қазір мен күні-түні аудио тыңдаймын, кітап оқимын, тек қана ізденіс үстінде жүремін.
мен қазір атымды қалыптастырып алдым, я тұрмыстық жағдайым Аллаға шүкір бәрі. Бірақ мен соны беру үшін, соны мен күнде естеймін, тыңдаймын, мен бірақ тікелей эфирде сұрақ қойса, бұл ақылы, бұны сосын айтам деп ешқашан айтпаймын. Көре көріп жүрмін. Қиналып тұрмын, Айнұр ханым, мен осындай болып тұрмын, мен балам осылай қиналып кетіп бара жатыр, не істесем болады? Дейма, мен беріп отырамын. Өйткені мен білемін да, ақша деген ол энергетика екенін жақсы білемін. Ана адам сұрағына жауаптап қуанды, ол маған ақша ол келеді. Мен айтам ғой, жалпы, мынау дүниеде сен тек қана жақсылық жасап, бір нәрсе аласың. Жақсылық жасасаң, сен екі нәрсе аласың. Біріншісі или рахмет, или ақша. А сен жақсылық жасамайсың, аламайсың да, мысалы, жақсылық жасамай ақша алу, ұрлап кету, да, алдап кету. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңа сіз айтып отырғаныңыз өте дұрыс нәрсе. Жалпы мен айтайын деген нәрсем, өзім менде ұстазымын ғой, бізде талай тегін бердік. Мысалы, балабақшалық істедік, көрдіңіз. Тегін сабақ. Ойлаңызшы, ана жерге біз қаншама шығын жасадық. Көріп отырсыз ғой, сапа қалай болды. Сонда тегін берген адамдар отырды, платный отырған адамдар отырды. Вот отырыстарынан белгілі де, кімнің қалай отырғанышы. Иә, бәрібір де емес, арасында бар, үлеуде біле, бірақ жалпы тегін деген нәрсе, мен бір сабақ ретінде, мысалы, концептуалды, методика ретінде қиын. Бір әңгімеге жақсы тегін, мысалы, тікелей эфир, мына біздің интервью, иә, тегін көрді. Ал бірақ, мынау, мысалы, бір медитация үйрену, өзіңізде біз оқисыз ғой, мысалы, бір кәдімгі уақыт жұмсау, әдет қалыптастыру, жаңа түпсасын тазалау, элементарный аффирмация деген нәрсені істеу үшін бір кәдімгідей бір қоңға бір нәрсе қоймасаң жүрмейтін сияқты, сол қалай ойлайсыз? Менде Айнұр Асанбет деген құрбым бар. Айнұрдың Қазақстан бойынша бірнеше фитнес, блиц деген фитнес салондары бар Қазақстан. Біздің Астана қаласында бірнешеуі бар. Астана қаласында сол ашылуын жасады салтанатты түрде, бәріміз бардық, бәрімізге тегін абонемент таратты. Әрқайсымыз ойбай, ұлыма керек, қызыма өтініш, соңғы біреу бересі аш деп жалынып-жалпайып, әрқайсымыз екі үш үйден алып алдық. Абонемент қайда, фитнес, блиц қайда, сол қалды сол бетінде. Ал енді менің қызым сол тегін абонемент жүрді ғой қолында. Енді маған айтады, маған ана фитнес айтады, сол жерден маған фитнес алып беріңіз, ол жердің тренері жақсы екен. Мәселе онда емес та, ол жерді сатып алып тұр да, күнде барады соған. Өйткені бармаса мен осы мен сен ақша алғанда сен қадірін білмейсің деген сияқты. Себебі тегін нәрсеге қадір болмайды. Мысалы, мен жаңағы біз қалталы бол сабағын өткіздік қой. Қалталы бол деген сабақ өткізгенде мен өзім осы өзіммен жұмыс жасайтын қыздар бар, құрбыларымыз, таныстарымыздың ішінде, туыстарымыздың ішінде ақшаға қысылып жүрал, үнемі қарыз сұрай беретін таныс көп қой. Иә. Біразын тегін қып қостым. Рахмет. Бір 17 ма 18 адам қосылды. Сізге қызығын айтасыз, 17-18 адамның 14-і қатыспаған мүлде. Иә. Елдер 5000 теңге таба алмай жатып, Айнұр ханым, өтініш қосшы дегендерді қоспайсың ғой, танымайтын адамдар. Біреу айтады, енді күйеуім әкелді, қуанып жатырмын, әрең деген таптым, бірақ қосылдым ау деп отыр, иә. Әсерін жазып жатады, өзі басынан бастап бізге хаттар келеді, басынан сақталып тұрады ғой. Өтініш бір күн деңгей қосылсам үлгерем ба, үлгересіз дейсің, қосылады, күйеуім ақша тапты, қосылдым деп келеді. Соңына шейін шүкіршілікпен келеді. Рахмет, күткендеріңізге рахмет, қосылғаныма рахмет, осынша ақпаратқа рахмет, ең соңында өзгеріс болды, рахмет деп аяқталады. Ал басында тегін тығып жібересің, ол не екенінді түсінбейді, қалталы бол осында өзіне, тегін нәрседе қадір болмайды да көбінесе. Одан кейін біз мысалы үшін істеп жатқан жаңағы курстар, мысалы қараңыз, Америкаға барып келдік, мен мысалы үшін осындай сервистерге подписка, премиумнан бір айына бір $500 кетеді менде, айына подпискаларға. Жолағып қалсам $100, мен бір $50 көрген жоқпын, мен дедіш, бар енді майда кейбірі $7, $100. Кеше жаңа Сочиға барып келдік. Қанша 200 мың теңгеге төледік. Америка анау бағалары олардың ше астрономический да. Өте. Біздің мына жақтағы бағамыз мысалы үшін 5000 теңге, 10000 теңге қанша бір $20 аналарға айтсам күледі олардың мысалы үшін айтады. Бір қоланың бағасы ғой. Сондықтан мен ойлаймын жалпы мынау бізде көп адамдардың курсқа қатыспайтын себептер бұл платный деген сылтау негізі. Ақша табу үшін жасап жатыр деп ойлайды. Иә, иә, ол сылтау. Әйтпесе бір қатты да бағада емес, үлкен неде емес, өткенде бір қарындасым маған кітап тегін бересіз ба деп. Біздің кітап 5000 теңге тұрады ғой, тегін бересіз ба деп. Осы ойландым, осы көрейінші осын деп. Фотосын ашып барсам, апам жаңағы тойда жүр, кинотеатрда жүр, жаңағы или оның екі вариант бір жігіті бар алып берді, біреудің KFC-мен суретке түспейді ғой енді. KFC жеп отырды. Біреудің гүлімен суретке түсуі мүмкін, иә. Или оның жігіті бар, или өзі алды да. Біздің нәрсе оған қадірсіз болады. Бұл енді мен ойлаймын, біз қашан қазақ кішкене осыған ақша жұмсап үйренеді, потому что бұл ақша деген еще атақша, иә. Андай нәрсе бар ғой, мысалы үшін ұят деген нәрсе болады, иә, қараңыз. Жаңағы біз айтып жатырмыз ғой, біздің шетелде оқып жатқан енді көпшілік онсыз да біліп отқан шығар, біз әлеуметтік желіні салып отырамыз, иә. Мен осы 2015 сабақ бастағанда мен бірінші Доминиканаға бардым, қызымды алып бардым. Өйткені мені қойшы, жарайды, асарымды асап жасадым деген бір нәрсе тұрады ғой, бірақ мына қыздарымызда осындай бір қателік болмасыншы деп ойлайсың. Сонда біз ең бірінші сабақты мен Светослав Саражин деген психологтан бастадым, ол кісі Доминиканада тұрады екен.
Доминиканаға барған қайтқан жолымызбен біз екі адамға 9 мың доллар жұмсады, сенесіз бе? Барған жолымыз бар, сабағымыз бар. Шо алыс, ұзақ. 20 сағат ұшып барамыз. Ұшып бардық. Сондай бір шопинг, ондай түн жоқ ол жаққа, қыдырып тойлап баратындай еді. Қараңыз, сонда Доминиканаға бардық, одан келдім Анна Йоткаға бардым, Садгуруға бардым, Наталья Правдинаға бардық. Енді солай-солай ізденіп жүрдік қой, сонда шамамен бір 15-20 мың долларына көлемді ақша кеткен болар бәлкім, қараңыз. Мысалы үшін мен қазір әлеуметтік желіде 2 миллионға жуық оқырманым бар, иә. Менде қазір макияж, прическа деген барлығы тегін. Түгел тегін. Мысалы үшін тегін жасап кетейікші, мен қазір Астана қаласы бойынша қарайтын болсам, Астана қаласында 200-ге жуық салон болса, соның 50-і маған тегін қызметін ұсынып, түгел тегін дейді да. Мысалы мен барам Алматыда, Алла көріп тұр, мен ешқашан тегін жасап өйтіп кеткен жоқпын. Жоқ, ана бір өздері шақырып алса, ұнамаса үндемей кетіп қалам, постын салып беремін, рекламасын жасап беремін. Бірақ енді өзіме жақсы бояйтын, жақсы еңбегі сіңген адамдарға тегін дейді, реклама салсаңыз болды, рекламасын да жасап беремін, ақшасын да беремін. Өйткені ұят деген нәрсе болады да, адамның еңбегі деген нәрсе болады да. Мен өз ұятын жібермейді. Тегін ақша алмаймын десе, мен айтамын, мен ұялтпа олай деймін. Маған ұят та, сонда анау жаңағы төлемей кетіп жатады ғой, кірмей тегін оқығысы келеді, ұялмайсыңдар ма? Ол адам ұялу керек та шындығында. Біздің жаңағы ұят деген нәрсенің төмендеп кеткені соншалық адамдар не үшін ұялу керек екенін ұқпайды та. Ана одан кейін барып қазір көп болып отыр, мысалы үшін мынау ұрлайды иә, қазір мысалы интеллектуальный собственность деген жоқ қой, мысалы үшін жаңағы сабақ жазасың, кітап жазасың, қаншама еңбек, оның электронды версиясы жүреді, сатып жүреді. Мысалы үшін қараңыз, бір адам отыр, екеуміз сөйлесіп отырмыз. Бұл жерде негізі бір физический нәрсе жоқ па? Энергия ғой. Мысалы үшін мен мұғалім ретінде сабақ айтамын. И ортада түк жоқ, сөз деген көрінбейді ғой. И бұда каким-то образом бір нәрсе пайда болады, иә, көзінде жанар, от пайда болады. Былайша айтқан кезде былай, егер ештеңкем болса, бір шар келіп, бір ішіне кішкене кірген сияқты да. Енді фактически ортада ештеңе жоқ қой. Тамақ емес бұл, иә, су емес беретін. Білімді бұл білімнің өзі бір энергия да негізі бүйтіп қарап отырсаң, ол энергияның как бы дұрыс болуы, жақсы болуы, тем более берекет деген нәрселер сияқты. Потому что есімде мен осы уақытқа дейін алған кітаптарым, алған нелерім біз айтады да бір жақсы. Мысалы үшін неғып қалай сізге пайдасы береді дейді. Біз көп ақша жараттық шынымен де бар ғой осы білім саласында. Сондықтан жаңа дұрыс айтасыз, біз жалпы осыған бір көңіл бөлу керек сияқты деп ойлаймын. Бізде ана өткенде біз осы қалталы болу сабақтарында, оның алдын сабақтарда мынандай жағдайлар болды. Бір чекпен бірнеше адам кіреді, жаңағыдай өтірік чек жасатып кіретіндер болды. Сосын менің директорым айтты да, енді адамдар қосылып жатқан көріп тұрмыз, бір қарасам адам азайып жатыр. Сосын менің директорыма қарасам, бала неге адам азайып жатыр десем, айтады, анда бір чекпен кіргендерді ұстап алдық деп соларды шығарып жатырмыз. Мен айтамын, тиіспесең олар отыра берсін, ешкімге тиіспе. Олар келу керек. Олар білу керек ол нәрсенің дұрыс емес екенін. Қазір біз айтпасақ ешкім айтпайды, ол кіріп отырсын. Сосын біз тікелей эфирде отырып біз осы туралы айттық. Ана бір әйел дейді, пайғамбарымызға келіп айтып кетті, менің мына балам өтірік айтады үнемі. Мен білмеймін, мен жақсы ислам бойынша тәрбиеледім, Аллаһтың бүкіл заңдылығын сақтап тәрбиеледім. Неге мен осындай болғанын түсіне алмаймын, балам өтірік айтып қояды, кей кезде біреудің бір затын алып қояды рұқсатсыз. Мен осыны тәрбиелеуге шамам келмей жатыр, не істеймін дегенде пайғамбарымыз аяғың ауыр кезде осындай айтады ғой. Есіңе түсірші, өзіңнен бір неге келіп кетпейтінде ана әйел ойланған кезде есіне түсіреді ғой. Көршіміздің үйіне барғанда дастарханның бетінде тұрған бір апельсинді ешкім көріп тұрған жоқ қой деп сығып ішіндегі соғын ішіп едім дейді ғой. Біз ана ешкім көріп тұрған жоқ, ешкім білмей қалады деген бір нәрсе бар да, қазір енді менің өзімнің онлайн сабақтарымды сатып жатыр да, енді оны заң жүзінде іске жаңағы жауапқа тартуға да болады, ұятын оятып хат жазуға да болады да. Бірақ ана адамдар өздері түсінсе екен деп ойлайсың да. Мен өзім анандай сен сөйтіп жатырсың, сотқа беремін, моральдық шығын деген нәрсені жек көремін өзі ондай. Адам өз ұятымен түсініп нәтиже шығармаса, оны сен бүгін сотпен қорқытасың, ертең сот жоқ жерде ол тағы соны жасайды иә. Сондықтан да әр адамның өзі ар ұятын оятып істейтін болса, жалпы өзі қоғам содан өзгеріп, содан басталатын еді деп ойлаймын. Жалпы мына елдің арасында жүрген, мен өзі көп елде менде сөйлесем болды, көп адам сұрайды осы айнұр тұрсын ба дейді, бір қарасам мына жақта жүреді, бір жақтан мына жақта жүреді, жалпы бұл энергияға байланысты былайша өзіңіз қайдан аласыз? Сол бір күні қарасаң енді сізден мені де елдер таңғалады, бір күні мына жақта, бір күні мына жақта деп, бірақ мен сізге қарап мен таңғаламын да. Мысалы үшін кейде Ақтау, бүгін Ақтау кетіп барасыз, кеше келдіңіз, сабақ болды. Бұл қайдан шығатын нәрсе, бұл энергия деген? Біз шаршаймыз иә, көп жол жүргеннен шаршаймыз. Сахнаға қайта-қайта шықсақ шаршаймыз, жұмыс істегеннен шаршаймыз, жүргеннен шаршаймыз. Шаршаудың ең жаманы күтіп жатып шаршау екен негізінде. Мысалы мен қазір шаршадым деп айтайын десем, мен 2015 айттым ғой, 2014, 2015, 2016, мен ештеңемен алысқан жоқ. Мен ешкім тойға шақырған жоқ, мен ешкім айтысқа шақырған жоқ. Мен жаттым, жатудан шаршадым. Бұл ең жаман шаршау. Шаршаудың өзі бір түрі бар. Сен 20 килограмм картоп тассаң да сол шаршау, күніне 10 сағат самолетпен ұшсаң да сол бір шаршау, шаршау бірақ өзі нәрсе. Және құр жатсаң да сол шаршау негізі. Және құр жатқаннан шаршау, сен миыңды азғындыққа алып кетеді да, деградация дейді ғой. Жаңағы
топастана бастайды адам. Сондықтан да энергия қайдан ал. Біз айтады, бізде сіз сияқты жүргіміз келеді, энергиямыз жоқ. Энергия біз қимылдау керек адам. Ол циклы ғой. Сашана мотоциклді бірден өткізіп кете алмайсың, сен қызасың ғой. Сол сияқты әрекет керек. Ол қорқыныш, үрей, сенімсіздік, жалқаулық дегеннің бәрі бізде просто жатқан кезде нәрсе. Энергия қайдан болады? Адам қимылдағанда энергия пайда болады. Сен көтерілі энергия керек болсаң, сен қимылда жүр тұр. Энергия өзі Аллах тағала беріп қойған, негізі маған берген энергия бәріне бірге берілген. Әй, мен сен сияқты жүре алмаймын ау, әй, қой, ондай болу қайдан ау деген пысық дейді. Адамның бәрі басына түссе бәрі де пысық болады, бәрі де істейді негізінде. Одан кейін екінші нәрсе, негізі енді объективно қарайтын болсақ, қазір өзіңіз 40-қа келдім деп отырсыз ғой. Негізі мысалы ақындық карьераңыз біту керек еді негізі, бүйтіп қарасаң, потому что қазір сіз айдын тұрсыз ба, Инстаграм болып бүйтіп аман қалып тұрсыз ғой негізі. Бірақ басқаларды қарасаңыз, мысалы үшін кеше көрдім, мысалы шымкентке барамын, басқа ескі ақындарды қарасаң, уже бұл 40 жасында уже спад. Негізі бір карьера біту керек еді. Мен есімде Денис Тенмен кездескен кезде, қайтыс болмастан бұрын, екі ай бұрын келіп, ол жігіт как раз өзінің жаңағы несін, фигурное катаниесін не қалды. Сонда кеп киноға қызығып атты да. Мен сонда ойлаймын, сол Денистің істемаған нәрсесін, сіз істеп жүрсіз бұл жерде, үлгермеді жас шағын. Сіз ана бірінші волнадан екінші волнаға өтіп кеттіңіз. Мысалы үшін негізі жалпы ақындық карьераңыз біту керек еді. А мне это сюжет, казалось, психология жағынан, тренинг жағынан, шықпеттіңіз да шыңға. Жалпы бұл, мен өйткені көп таныстарым бар, спортта да көп таныстарым бар, көп байқасаңыздар қиналып жатады, мысалы бір саладан екінші салаға ауысып қиналып жатады, әншілер солай болып жатады. Бұл как бы рост жасау мысалы үшін қалай қайдан келеді? Бұл деп ойлайсыз, бұл бір фарт па, бұл әшейін іздену ма, бұл қалай жалпы? Негізі адамның барлығының ішінде лидерлік қабілет бар. Әр адамның мысалы үшін әйелдер айтады, ойбай қалай сонша адамды аузыңызға қаратып сіз сөйтіп жатсыз дейді да. Енді өзің соның үйіне баратын болсаң, өзі қайын жұрты бар, әулетінің бәрін үйіріп бүйтіп қарап отыратын әйелдер болады да, лидерлік қабілет бар. Бірақ сол отбасының аясында қалып кеткен сияқты. Сол сияқты мысалы үшін мен өткенде бір жақында енді бұзық бала дейміз ғой, бір бандит сияқты баланы мен сөйлесіп жатырмын да, мен бизнеске жоқпын, анаған жоқпын дейді. Мен айтамын, ол сенің миыңдағы шектеу. Неге дейді да, сен қазір мына 10 баланы деймін да, қазір сен қол ұстатып жұмсап жүрсің ғой деймін да. Сен кез келген салаға барсаң осындай жұмсайтын адамдар саған табылады. Өйткені сен бағынышты бола алмайсың о бастан. Сол сияқты әр адамда лидерлік қабілет негізінде бар. Ол бірақ көбін жаңа спортшыларда болады, осы спорттан кетсем не істеймін деген уайыммен құртып алады да, өзінің жолын өзі жауып алады. Кез келген адам уайыммен өзінің жолын өзі жауып алады. Мысалы осы күйеуін тастап кетсе не істеймін, түксіз қалам ба деп, ана бір асыраушысы болса особенно соған жабысып алады ғой. Бұл кетсе аштан қалам ба деп ойлайды да. Негізі әр адамның өзінің лидерлік қабілеті бар. Сол ақша табатын қабілет, сөз сөйлейтін қабілет бәріне берілген негізінде. Бірақ біреу кім нені дамытқан соның жемісін жеп жатқан деген сияқты ғой. Есімде тағы бір әншімен кездесіп, мен айналыммен айналысқан кезде көп адам сынады ғой енді. Бұны негізі бұл айналы жағынан қараса болады, немесе мен мына жақтан қарадым да әрдайым. Мынау ішкі күрестің, егер күрес деп алатын болсақ, бір жеңісі деп ше, потому что есімде бір кісі маған айтты, мен көрдім и жаңағыдай болмай қалды, ұялдым. Кейін то есть бұл жерде ана айналыда істеп кету, бұл айналыда істеп кету емес, бұл үлкен бір ішке бір күрестің жеңісі ретінде көрдім да, а көп адамдар жеңе алмады. Именно бәрімді қарап зерделеп кетсем, көп адам екі проблемасы бар. Біріншісі ескі жетістігінің құрбаны, одан тұсқамауды ойланады да. Екіншісі бір экспериментке жабықтық, ана потому что нөлден бастау керек қой. Бұл жерде мысалы менің мамам өзі Таразда ғой, Таразда жүрген Алматыға келген ұнатпайды, потому что ол жақта ұмытып қалған емес қой. Бұл жерде көп танымайды, біз танимыз болды, ояқта елдің бәрі таниды, машинасы бар, қызметі бар деген сияқты, сол жақта жүре берген ұнайды да. А мына жерде мен ойлаймын, бірінші нәрсе жаңағы қайтадан айтамын, ескі жетістігінің құрбаны, екіншісі жаңа неге бара алмайды бір, одан кейін ел не дейді деген. Сіз бұны қалай, сізде болған жоқ па бұл? Мен сетевой бизнесқа келдім ғой. Сетевой бизнесқа келгенде осы мен айтыста лидер болған адам, бұл жақта да лидер боламын деген толық сеніммен келген жоқпын. Шынымды айтайын, мен бұл жерге келген кезде ол кезде менде күнкөріс табыс көз болған жоқ. Сондай бір ямада тұрып қалдым да, содан шығу керек болды. Бұдан басқа менде доход, иә жаңағы бұдан басқа күнкөрістің амалын көре алмай мен амалдың жоқтығынан келдім. Және сол жерде жүріп командамен жұмыс жасап жүріп, командалармен жұмыс жасайсың, оларға тапсырма бересің, сөйтіп жүрген кезде де мен жаңағы өзімнің сөзіме елді ұйыта алатын білетін сол жерде білдім мен. Мен бұны тек қана домбырамен айтсам ғана сүйсім тыңдайды деп ойлайтын едім. Мен сөйлесем де мені сүйсім тыңдайды екен. Домбырасыз да тыңдайды екен, иә. Иә, былай да тыңдата алады екенмін ғой деген сондай бір ой пайда бола бастады. Сөйтіп-сөйтіп және ой пайда бола бастаған кезде де мен халықпен жұмыс жасай бастадым. Осы НЛ-да жүрген кезде әр қалаға барасың, күніне 200-300-500 адамға шейін кездесіп, күнде кездесулер болды. Сол кезде мен таң қала бастадым. Так,
командамда қыздар көп қой. Мынау қалай өсіп бара жатыр, миллион айлық алып отыр, мынау неге 100 теңгеден аса алмайды? Сосын жаңа 100 теңгені сүйреуге кірсем, күн сайын рекламаға салып берем, күн сайын жаңағы қайнап тұрған точкаларға соны жібересің, бүкіл рекламаның басына қойып қоясың. Бірақ 100 теңгеден өспейді да. Бұл неге деп ойладым. Бәріне бірдей жасалынып тұр. Анаған тіпті 10 есе жақсы жасап тұр. Ол мен жанымда жүрген адам. Ол оның өскені маған керек та. Бірақ көмектесе алмайсың. Сол кезде барып мен жаңағы мәселенің бәрі осы психология екенін түсіндім ғой. Сіз бар ғой, үш мысал айтып бересіз. Мен бір мысал беремін. Есімде Дархан, інім Дархан сізге келіп, бір ракпен ауырған қыз, жазылып кеткен есімде. Мен енді сөзбен мен сөйтіп қатты, біз енді кішкене мен өзім ғылымға жақын адам болмын, ғылыми көп нәрселерді істеймін. Мен медикалдың бәрі ғылыми. Бірақ мынау Дархан есімде келіп, ракпен ауырып тұрған қыз бір емделді деген. Мысал үшін бар, сізге сіздің өміріңізде бір үш кез дәл бізге енді көп оңай болсын ақшаға қарайық, вот ақшасы жоқ еді, ақша болды бір айтып есіңізде бар ма? Вот мынандай еді. Мынандай істегенде мынандай болды деген бір үш мысал бар ма мысалы үшін? Ақшалай. Ондай өте көп қой. Мысалы ақшалай да, былай да. Есіңізде бар. Жалпы біз осы жаңағы қалталы бол сабағын өткіздік. Ең бірінші мен енді өзімнен бастайтын едім әрине. Мен өзім жаңағыдай ойды өзгерту арқылы, сөздерге өзгерту арқылы тіпті сондай бір кездер болды, тіпті ауадан ақша келіп жататын түсініксіз бір, қайдан келіп жатқанын түсінбейсің, не үшін маған ақша беріп жатқанын түсінбейсің да, бірақ келіп жататын бір сондай кезеңдер. Өзімді айтқан болар едім мен қазір өзімді мысал ретінде, бірақ мен айта бастағаннан ана адамдардың алдында ана самооценкасы дейді, өз-өзін бағалау күрт төмендеп, бұл ақын болған, бұл кегенде, бұл айтсын бай болып келген, бұның 2 миллион подписчигі, ол ақша кеп тұр оған деген, ол уже кетіп жатыр адамдай, сылтаулар кете бастайды. Сондықтан енді мысалы үшін мен енді біз нақты атын атап түсініксіз деп айтатын болсам, менің өзі Зәуре деген құрбым, сол біз мен сабақтарыма қатысып жүрді. Сол қатысып жүрді, сол аффирмация арқылы, жаңа ойлау арқылы, мүлде сөз қордан алып тастап, қарыз деген сөзді алып тастап, кедейлік дегенді алып тастап, жоқ дегенді вообще айтушы болма деген сияқты тапсырмалар беру арқылы. Қателеспесем, бұл 10 шақты жылға жуықтап қалған күйеуі бір көп жерден ала алмай жүрген ақшасы. Сабақтарға қатысты 3 айдың ішінде сол 10 жыл болмаған ақшаның бәрі кетіп кетті да. Сонда сол Зәуре маған хабарласты, Айнұр бұл шындығында қандай ғажап нәрсе деп, сол 10 жыл бойы алысып, сотқа біз жүріп, отқа біз жүріп, алысып жүрсек, өзімізден екен ғой проблема. Біздің өзіміздің жаңағы ақшаның келетін потогымыз жабық болған екен ғой деп, сондай бір таң қалып сол Зәуре маған сөйтіп хабарласқан болатын. Сол сияқты өзіміздің маңайымызда қыздардың ішінде де жаңағыдай осы сабақтарға қатысып жүрген ұялған қыздар көп болды енді, оны қазір атын атап түсін түстемей ақ қояйын, өйткені менің маңайымда қыздардың бәрін көпшілік таниды ғой. Сондықтан ал енді жаңа ақша жағынан қарыздан құтылып жатырмын, кредиттен құтылып жұмысқа тұрып кеттім деген, оны үш емес, оны 300 қылып та айтуға болады. Менің историясымды ашқан адамдар, мен нақты мысалдармен келтіріп қоямын, келген хаттарды мен нақты нәтиже бергенде бірден салып отырамын, оның нәтижелері өте көп негізінде. Жалпы ақшаға келеді, қазір сіз елдермен көп араласасыз, елде көп хат жазады, мен есімде сіз перепискада отырасыз, даже мен өйтіп оқымай жатам. Бірақ қазір не проблема жалпы елдерде, қандай проблема бар? Бізге бар ғой, біз қазір мен сабақтарды өткізіп жүрген кездерде біз мысалы үшін түп сананы тазалау, жаңағы өз өзіңді ашуланғанда өз өзіңді ұстап үйрен, мінез құлқыңды жөнде деген сабақ өткізесің. Екінші бір әйелдер энергетикасы, отбасылық бақыт бір нәрсе, үшіншісі байлық зонасы. Мысалы үшін жаңағы мінез құлықты өзгертуге біз максимум бір асып кеткенде 500 адам әрең жинайсың. Отбасылық бақыт дегенге 1500, байлық зонасы деп 5000-10000 адам бірден келеді. Өйткені бізде ойлайды, ақша болмаса байлық та жоқ, бақыт та жоқ, бәле, дүниенің кілті ақшада, ақшаң болмаса қайдағы деген сияқты. Тұрмыстағы болатын келеңсіз жағдайдың көбісі сол ақшаның жетіспеушілігінен шығып жатады. Күйеуім ақша таппайды, ақша таппағасын осындай болып жатады, ақшам жоқ болғасын ауырып қалдым, ақшам жоқ болғасын шешем қайтыс болып кетті, емдетуге ақша таппай қалдық деген сияқты. Бәрі дүниенің несін әкеп, кілтін әкеп, ақшаға тіреп қойып жатады. Сондықтан көбінесе бізде қазір актуальный әлеуметтік мәселе. Мен жалпы негізі ақша қазір өзіңіз енді ана ақшасы жоқ кезде, ақшаң жоқ кезде сен ақшаң ыстық болып көрінеді ғой. Егер ақшаңмен марғұланғың келсе, марғұланаған миллиардер болған адам ғой, қуанып сол жақта ақшада бақыт жоқ дейді. Енді ол ақша болған кезде азды көпті ақшаң болғанда түсінесің, сол ақша как бы керек қатты не емес екенін ше, бір рөл ойнамайтын, бірақ жоқ кезде айтатын жыныстайды да, нервің ұстайды, анау бір как будто алдап сен кемей қой, сен жата бер сол сияқты қылып. Сондықтан мен негізі ойлаймын, жалпы иә, ақшаның енді бүкіл бақыттың кілті емес екенін, керісінше көп мәселеге проблема алып келуі мүмкін екенін көп адам кейін ақша болғанда біледі. Бірақ бұл ақшаның мәселесі бір шешілу керек сияқты, потому что одан кейін барып қараймын, мен де бизнестен келдім ғой, иә, бизнесте жүрдім. Негізі ше, Нұрхан, мысалы жұмыссыздан проблема жоқ. Жұмыссыздық дейді ғой, мен өйткені жұмыссыздық бұл мүлде жоқ. Біз екі өтірік бір министерство бар, біріншісі бұл білім беру министрлігі,
Өйткені білім берілмейді, білім алынады. Мысалы, мен ағартушылық министерлігі деп айтатын едім. Білім беру министрлігі өтірік, білім бере алмайсың адам басын, алмаса. Екінші министрлік, әлеуметтік қорғауда біз жұмыссыздықпен қамту дейді ғой. Ол өтірік, өйткені жұмыссыздық деген жоқ, жұмыссыз бар. Иә, ауылда кейбір бірең-саран жер бар. Егер Қазақстан алатын болсақ, жұмыстан проблема жоқ. Егер жұмыстан проблема болмаса, ақшадан проблема болмау керек қой негізі. Ал барды. Бұл психология сияқты да, мен ойымша. Мысалы үшін мен өзім үй жинайтын адам шақырамыз ғой, иә. Енді бір жинағаны 15 мың аласың, бір айда шамамен бір 100-120 мың айлық алады. Енді сол жап-жас қыздар келіп, қол жуып жүреді, сөйтіп жүреді, сол қыздарға айтасың ғой. Егер сен мынандай бет бояп, шашты жасап білетін болсаң, компьютерді біліп тұратын болсаң, ол үшін жаңағыдай жоғары оқу болады, 5 жыл оқу керек. Олар айтады, не үшін сен өсіп жүрсің десе, білімім жоқ болды, әкешем оқытқан жоқ дейді. Мына макияждың курсы деген 10 күнде оқылатын нәрсе. 60-70 мың тапсаң сен оқи бересің. Тіпті YouTube-тың өзінде толықтырып тегін оқуға болады. Соның бәрін жасасам, мен саған 300 мың айлық. Ойбай, ондай қайда дейді. Қорқады. Сонда проблема адам басында да, жұмыссыздықта проблема жоқ қазір. Мысалы үшін менің Астанада қанша құрбым бар, кәдімгі көлік жүргізушісін таппай отыр. Ол тиянақты болса болды, ішпесе не істемесе болды дейді. Ана көлік жүргізушілер келеді, сен оған жұмысқа кірейін деп тұрған сияқты сөзің бересің аяғанды. Сонда біз қалай соны түңіште сізді күтіп алу керек бола ма ол деп кәдімгі өзіңіз сөйтіп сөйлейді де. Өз жұмыс таппай жүр. Бірақ ананың қасында тұрғанда сен жұмыс деп соның алдына барғанда өзіңді ыңғайсыз сезіп тұрасың да. Жаңа айтқанда шындығында проблеманың бәрі баста ғой. Ақшаның жоқтығы деген бұл да бастағы проблема. Біз қазір айтатын болсақ, ой, бұлар оттап отыр. Біз естіген кезде уже уәж айтып атуы мүмкін да, оттап өйтіп айта береді. Шындығында ақша жоқ деген нәрсе, ақша жоқ емес, ақша жайлы білім жоқ адамдарда, иә. Мысалы үшін қазір сіз аяққа тұрып алған Қуаныш Жонбаев, Руми мейрамханалар желісін құрдыңыз, психология саласына келдіңіз, онлайн сабақтар өткізіп жатырсыз. Қазір сіздің бүкіл ақшаңыз конфискация жоқ қылып жіберіп, сізді қазір мойынқұмға апарып тастасын, сіз бір жылдан кейін миллионер сол ауылдан шығып кетесіз. Алла берсе. Өйткені. Ал енді ақшасы жоқ адамға қазір сен 10 мың доллар апарып бер, бір айдан кейін қайтадан қарыз сұрайды анау саған. Лотерея ғой. Лотереяда классический мысал бар ғой. Лотерея ұтқан адамдар аяқ асылып өледі. Өйткені ана ақша жоқ емес, ақша жайлы білім жоқ та. Мен өткенде осыны тікелей эфирде айттым, маған дайрект жарылды. Білімді қайдан аламыз, ойбай, білімді қайдан аламыз. Тұрғой дейміз бе? Тұр, білім деген тұр негізінде. Енді жаңағы Билл Гейтстің өзін айтады, ұстазым дегенде ол енді Билл Гейтс жаңағы бүкіл мынау жаңағы Apple үлкен алып нені құрған адам ғой, иә. Бірақ сол осы компьютер жағынан осындай білім алдым деп айтпайды, иә. Ұстаны қазір Сушардқа қателеспесем, иә, сол менің шәкіртім деп шулатып жүр ғой енді Лео Сушард. Лео Сушард менталист, енді психолог қарап отырсаңыз. Дональд Трамптың да қарап отырсаңыз, бүкіл әңгімесін тыңдасаңыз, кәдімгі психологтардан сабақ алғаны көрінеді. Кез келген әлемдік байлар ақша жасау жолында жаңағы кәсіпкерлерден, болмаса бір өндіріс саласындағы адамдардан емес, психологтардан, коучтардан, бизнес мотиваторлардан сабақ алған байқасаңыз. Қай қайсын алып қараңызшы, кез келген Тони Робинстан өткем, анадан өткем деп айтып жатады. Қай бір жылы Тони Робинстың сабағы болды Сингапурда? Бір сабағы 1500 доллардан болды. Мен өзім барған жоқпын, өтірік айтпай ақ қояйын, Қазақстаннан 1800 адам барды ма? Сондай адам барды. 1800 адамға жоқ адам бар. Менің таныстарымның ішінде 10-15 адам бар, бірақ бәрі аяққа тұрып алған бизнесмендерді. Онсыз ақшамыз бар жетеді деп отқан адам көрген жоқпыз. Мысалы, қазір біз сабақта туралы айта бастасақ, кешесі жаңа сол Лео Сушард келді ғой, қаншада 1500 доллардан болды. Сабаққа барып отқан, анау жаңағы оқып отқандар қараңызшы, аяққа тұрып алған, барлығы, бірақ бәрі не үшін барып отыр? Ақша бар, отбасы бәрі жетісіп, не үшін барып отыр? Өйткені адам үнемі ізденіс үстінде болу керек. Ол басында сондай еді. Ал енді біздегі көбінесе, енді біз қазақтар деп ешкімді айтпай ақ қояйық, орыстың ішінде де бар, ағылшында да бар шығар, иә. Бізде ақшасы жоқ адамдар деп алып қарайықшы. Ақшасы жоқ адамдар, қазақта жаман сөз ғой, өзің білмей білгеннің тілін алма дейді. Ол Тони Робинс емес, ол оны ұқпайым дейді. Мынаны айтсаң, үй бұл оттаған, мынау фокус не қысы қатшы дейді. Бізді айтсақ, бұлар алаяқтар мүлде. Білмейді де, білгісі де келмейді де. Ол ең жаман нәрсе осы. Бізде көп адам үшін негізі, Айнұрхан, дұрыс айтасыз. Біз анкета жасаймыз ғой. Мысалы үшін біз университетте оқитын де, оқитын адамдардың көбісі ақшасы бар кәдімгі адамдар. Өткенде бір кісілер жазды ғой, бұлар халықты алдап, итак жоқ адамы, түгі жоқ ақымақ адамды алдап алды депші. А біз қарап отырсақ, қазірше көп кезде мынау ақшасы бар, жағдайы бар, жұмысы бар адамдар да өте қатты қызығып жатады да. Мынау осы тренинг саласына, білім саласына, мынау ақшасы жоқ адамдар деп айта алмаймын негізіше. Сондықтан мен ойлаймын, бір сипаты мынау өзі бір андай ғой. Бір қиындық екінші қиындыққа алып келеді, екінші қиындық үшінші келеді, сол тоқтамайды ғой өзі. Бұрын тоқтататын нәрсе керек, тоқтататын бір нәрсе, мына бір адам состояниесі өзгеру керек та, ішкі состояниесі. Бір болашақ мен ойлаймын, бір вариант бар, жақсы бір механика, мен ойымша бұл мысалы үшін Умраға барып келу. А Умраға бармайды не үшін білесің? Потому что қарыз ғой ол, соны істеп алған. Бір Умрам қатты көмектеседі мысалы үшін, немесе бір шетел шығу керек, скорее всего не выездной, білмеймін, кредиті бар ма бір нәрсе.
То есть бұларды, қазір көп адамдарды, негізі шанс аз да, бір единственный шанс бар, бұл жаңағы айтпақша, тренингі бар, 3 жасқа дейін адам хочет не хочет өзгереді, жаңағы тренингті немесе өмірді тығырыққа тіреген кезде. Екі вариант бар, еще өмірді тығырыққа тіреген кезде, мысалы жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, менде классический пример. Мен екі депрессиядан кейін, бірінші депрессияда жаңағы үрейме шыққан, одан үлкен депрессиядан кейін. Екіншісі, кейін мына кітап жазылды, екінші мата. Бұл ғана, мына қиналғаныңыз ойланам. Не болып отыр деп, көп адамға мен тағы айтасыз, ішінде негізі депрессия деген қараңыз. Жоқ, депрессия деген андай нәрсе деп ойлаймын мен. Мысалы үшін, қолыңыз сіздің сыздап тұрса, ауырып жатыр қолыңыз. Жаман ғой. Бірақ бұл негізі жаман нәрсе ме, жақсы нәрсе ме? Ауырғанша дейін біздің неге? Жақсы ғой, өйткені бұл сигнал береді, мына денсаулығым дұрыс емес, назар аудар деген сөз де бұл. Сен қазір аудармасаң болмайды, мынаның қазір құртасын кесіп алдың ба білмеймін, ашып жатыр, не болды деген сияқты, қақсыздап жатыр. Депрессия мен ойлаймын бұл рухтың ауруы да. Бұл саған сигнал береді, бұнымен айналысу керек. Бері бүйтіп өтіп кетуге болмайды, ана грипта, нагаперинс дейді ғой. Бұнымен қазір тоқтап, бір айналысу, рухпен айналысу керек, рухани бір жұмыста айналысу керек деген сияқты. Сондықтан да бұл жаңағы сөзі, ойы, ниеті дұрыс болса деген нәрсе болып отыр ғой. Жалпы қандай курс болады жақында? Жақында біздің енді болатын курсымыз, мен жаңа айттым ғой, қазіргі біздегі бірінші орында тұрған деп айтуға болатын шығар, тіпті осы әлеуметтік теңсіздік, біреулер өте қатты бай сияқты, біреулер өте қатты кедей сияқты болып тұрады. Сияқты бұл шындығында да. Мен бағана да айтып келе жатырмын, өзі адам қайықтың үстіне шығатын болсаң, қайда барсаң онда барсың, сен отыра бермейсің ғой. Біздің көп адам қазір өмірді осылай сүріп жатыр да. Таңертең тамақ, ана абай айтпақша, ас ішіп аяқ босатқанымызға бүкіл өміріміз дәретхана мен дәмхананың ортасында өтіп жатыр былайша айтқанда. Дәмхананы ішесің, дәретханаға барасың деген сияқты, мән мағынасы жоқ. Орыс керіс айқай шу. Маған өткенде бір келіншек айтады, күйеуімізбен ұрысып жатырмыз, ажырасатын болдық. Не болды? 18 жыл болды, ұрыстан шаршап кеттім. Мен айтамын, әй, сенің адам басың ауырғанда аналогың көмектеспесе сен басқа дәрігерге көшесің ғой, 18 жыл бойы ұрысып кетсе сен тактиканы өзгертпейсің ба енді? Сол сияқты адам, бүгінгі сенің әлеуметтік жағдайың өзіңе ұнамайды ма, сен іздеген оқитын болсаң, сен өзің шыға аласың. Әй, әлем мысалы үшін осы Қуаныш Жонбайдан сенің ешқай жерің кем емес, Тұрсынбаевадан ешқай жерің кем. Маған ақындық берсе саған тігіншілік берді, саған тігіншілік берді, асты сен жақсы дайындайды, сен балаға жақсы қарайсың тіпті. Ауылда 10 баланы әкеліп сен балабақшашысың, сен өлмейсің да шындап келгенде. Сен өйткені жақсы қарайсың балаға. Қазір біз балабақша баланы жақсы қарайтын әйелдерге зәріміз шындап келгенде. Сол сияқты әр адам өзінің қабілетін, бір әйелді затын өз өзін таппай жүр. Мен айтамын, сен қолыңды инемен тығып аш, қазір табасың өзіңді, бірақ секундта табасың сен өзіңді. Өз өзін таппай жүрмін, мақсатын таппай жүр. Сен жаның қиналатын болса, мысал үшін бізде әйелдер, сіз көрдіңіз ба, қай жерде пол жуып жүрген еркек көрдіңіз ба біздің Қазақстанда? Енді шетелдерде мұсылман мемлекетте еркек істейді, Қазақстанда еркектер пол жумайды. Өліп кет, бала сағасы аштан қырылып кетсін, ауырын меңдеп, мына балаң рактан өледі, оның өзі тауып әкелдесін. Ол лучше қарыз алады, лучше өз өзін сатып жіберуге барады, бірақ ол пол жуғандай жұмысқа бармайды. Бұндай жұмысқа әйелдер барады. Кез келген қор жұмысты да, сол жұмыс бәрін жасайтын әйелдер, бала шаға үшін бәрін жасайды. Енді қарап отырсақ, психология жалпы осы денежный поток дейміз, ақшаның потогы баю деген сабақтар әйелдерге қарағанда еркектерге тез әсер етеді. Иә. Бірақ сабаққа қатысушылардың арасында еркектер 10 есеге аз, өкінішке орай. Одан көп. Одан да шығар бәлкім енді. Қазір мен сізбен бірге сабақ өткізіп жүргеннен кейін байқап жатырмын, маған қазір жігіттер келе бастады, жас балалар келе бастады. Мен қуанамын енді бұған. Әйел мен күйеу келіп отырса мен қуанамын. Мен айтам, күйеулерің келсе күйеулерің тегін кіргізейік деп қуанамын. Кейбір күйеулер жарайды, өзі келмей ақ қойсын, әйеліне бөгет жасамаса екен деп қуанамыз. Неге? Өйткені ер азаматтардың басында уайым аз әйелдерге қарағанда. Ешқандай еркек. Енді сіз өміріңізде көрдіңіз ба, қонаққа келіп, мә, ертең балам не тамақ сабаққа не киіп барады деп уайымдаған еркек көрдіңіз ба енді мысалы? Болмаса, мә, бала тамақ ішті ме екен деп уайымдаған еркек. Үй суық болып жарақ қалған жоқ па екен деп уайымдайтын еркек жоқ та. Еркектердің жалпы өзі ана тоңазытқыштан майды алып берсе, майды көз алдында тұрмаса, май жоқ қой, жоқ қой деп тұра береді да. Еркектер өзі алдыған. Әйелдер ғой бұл, ана қазір сергек деген шықты ғой, мен айтамын, әйелдердің көзі сияқты енді бәрін көріп тұрады. Сол әйелдер бәрін көреді, бәрін біледі, бәрін ойлайды, өзіне қажеті жоқ. Анау сериалдың ішіндегі жаңағы Митхунның әйелі кімге тиіп алса соны уайымдап отыра беретін адамдар ғой. Ой көп та, уайым көп, негатив көп. Сол үшін ер азаматтардың кішкене денежный поток төбесі, қазақ айтады, төбесінде тесігі бар дейді ғой. Ашық болғандықтан ба, ой аздау болғандықтан бет бұрмайды. Бет бұрса еркектер негізі ұшады да бұл сабақтардан. Сондықтан біз қазіргі сабағымызда, біздің енді қазіргі мақсат әлеуметтік теңсіздік деп жатырмыз. Әлеуметтік жағдайдан ой арқылы адам қарыздан шығуға болатынын түсінсе, адам шын шығады. Бірінші ойың шығу керек қарыздан. Ақша бірінші сен қолыңа келмеу керек, бірінші миыңа келу керек қой. Мен есімде анау неде, мен енді кәсіпкер болған адам, ол жалпы кәсіпкер болған адам қарыз болмайды деген өтірік. Жалпы кез келген кәсіпкер ол қарыз болады.
мен билетін үлкен кәсіпкерлер бар, ол минимум кредит болады да, минимум кредит болады. А так былай да қарыз болуы мүмкін. Ол нормальный жағдай, алыс-беріс болады, сосын жаңағы несі. Оборот средства, бірнәрсе деген сияқты, кассовый разрыв болады деген сияқты. Бірақ мен өзім соңғы рет осындай үлкен қарыздан шыққан кезде, мен есімде айтып отырсыз ғой, сіз мен өзім ойласам да, тұрсам да, қарызым кетіп қала беретін да, есептеп мен бір 4-5 ай жаттым. Еще қарыз деген сөз сондай нәрсе. Кислота сияқты ғой, ерте береді адамды. Ерте береді, ерте көзден энергия кетеді, нұрын кетеді, талпыныс жоқ, көргің келмейді, ең соңында бала шағаң көрмейді. Мен қателеспесем бір 2 ай үйде жатқан кезім болған. Шыққан кезде смысл жоқ та шыққанда. Шалсаудың көкесі көресің бе? Су көзі көресің бе? Мен осыны айтқан кезде, мысалы жаңа ойдан қарызды ойдан құтыл деген, енді айтамын, нервің ауыратын нәрсе, мысалы ол кезде саған біреу жетістік туралы айтса жының ұстайды. Мысалы жаңа өмір оңай деген әңгіме айтса жының ұстайды. Қарызды ойша құтыл десе жының ұстайды ол кезде. Мысалы жаңағыдай оңай бір жетістік көрсең жының ұстайды. Бүкіл нәрсе, потому что сенде жоқ қой нәрсе. А мен ойлаймын, негізі ол басқа, басқа негізі жалпы өмір былай ғой, бірінші ойда пайда болады, сосын өмірге пайда болады. Мысалы жаңағы интервьюға келген адамдарды, интервью случайно көріп қалған адам бар шығар, бірақ жазатын кезде бір ойда пайда болады, мынау пайда болады деген сияқты. Бастағы тыныштық, бастағы бір байлық, хотя бы басында елестете алмасаң, біз мысалы үшін идеалды күн деген тақырып бар, жазғыздық қой. Мәссаған ана елдердің проблемасын қойсаң, мен не жазам деп идеалды күнді ойлаңызшы, адамның басында жоқ. Мақсат жоқ, арман жоқ. Ол мақсат қойсаңызшы, ол мақсат деген қиын нәрсе ғой. Анау өзің қуантатын нәрсесі жоқ қой, қуаныш жоқ деп айтайықшы деймін басында. Арман деп айт, анау қуаныш жоқ қой басында, қуаныш жоқ болса істейтін еді деген сияқты. Анау элементарно басында жаза алмайды, қорқады. Одан кейін ана айтамыз ғой мысалды, анау одан кейін бізде жаттығу бар, жазасында идеальный күнді. Еркектерге қиындау, бірақ істеу керек. Неге халдинг іліп қой десең ұялады. Бірақ екеуі жаман нәрсе болса, қазір әйелі кешіксе тойға, немесе күйеуінің жаңағы күйеуі үктемесе, киімі болса, не болмаса тойда артық нәрсе сөйлеп қойса, ішіп қойса, екеуі бірге жамандықта қырылып сөйлескенге дайын да. А бірақ екеуі отырып, осы бір бақыт болса қалай болады, мына нәрсе қалай болады деген әңгімені айтудан зәр болды. Қызық нәрсе де. Сонда баста мен ойлаймын, дұрыс айтасыз, мен өзіме қатты солай болған. Бірінші бастан басыңды реттейсің, реттейсің дегенде қатты қиын нәрсе емес қой. Бір екі рет жаңағыдай бір позитивке қарай бұрғасаң, өзі ары қарай өзі алып кетеді. А сырттан көрсең андай да, ойың өзгеріп еді, байып кетті болып кетеді да, олай емес негізі. Ойың өзгереді, одан әрекет, идея келеді, дальше больше келе береді. Жалпы ақшаға байланысты курс дейсіз ғой. Бұйырса, иә, ақшаға байланысты болғанда өзі бар ғой, негізі байлық деген болашақта байлық жоқ қой. Болашақта байлық жоқ. Бізде көп адам айтады да, мен айтамын, үй ала алмай жүрген адамдарға айтамын да, сен кеше армандап пен, иә, кеше айтқанмын, ертең үй аламын дегенмін дейді. Сен бүгін кеп тұрсың ғой, сен не деп тұрсың, тағы ертең аламын деп тұрсың. Ертең болашақта түк жоқ, байлық та жоқ, бақыт та жоқ. Бақыт қазір, байлық та бақыт та қазір осы жерде де. Сол сияқты жаңа айттық қой, қайыққа мініп алып, қайда барсам онда барады деп отырған адамдардың қолына ескек бергіміз келеді де. Ескек беріп, қайда барғың келеді, қай мемлекетте тұрғың келеді, қай қалада тұрғың келеді, жалпы балаң кім болғанын қалайсың, қайда оқытқанын қалайсың. Біз бұған дейін Қуаныш мырзамен сабақтар өткізгенбіз. Біз Инстаграм желісінде өткіздік. Енді қазір енді сіздің командаға үлкен алғысымды айтамын, енді бұны ауқымды түрде жасап жатқанымызға. Себебі мынандай проблема болды менде. Мысалы, біз қалталы бол деген сабақ өткіздік. Қалталы болға келген адамдар бірінші келді, көбісі жаңадан келіп жатыр. Өйткені қазір енді психология біздің елімізде енді дамып жатыр ғой, әсіресе мына қазақ тілді психологтардың сабағы енді кеңінен таралып жатыр. Қалталы болға келеді, сосын жаңа ой бойынша, ойын арқылы миды түп санамен ретке келтіру, кәдімгі ана бір көлікпен келе жатқан кезде сен былай былай бұрылып кетпес үшін тік жүру керексің ғой, сол сияқты тік келу үшін, бұрылып кетпеу үшін қиын. Неге? Себебі ми мында кетіп қалады, өмір бақиге арттағы жоқшылық бар, әке шешесінің өмір түкке жеткізе алмаған қиындығын көріп өскен бала, ол қалай ол сонда? Оп оңай болса, олар неге бай болмаған, аналар неге кедей деген сияқты қорқыныш. Неге? Себебі түп сананы талдауға қатыспаған. Сосын жалғыз қалма деген сабақ өткізді. Онда да сонда келеді, миды управлять ете алмайды, түпсана не екенін білмейді, ол нәрсеге қайтадан басынан бастайық. Ол түпсананы біз айта алмаймыз, өйткені ол кем дегенде 40 элементтік сабақ ол. Ол үшін сен қайтадан артқа. Сол үшін біз бұл қазіргі мына курста осындай олқылық болмас үшін жаңағы мына үйді кірпіш қалағандай соғамыз ғой, сол сияқты бұл сабақтың да бір біріне қаланып ойдан баста, сөзімен ретке кел, бұл біртіндеп біртіндеп, оның арасында тапсырмалар болады. Мен соны басынан бастап айтып келе жатырмын. Егер оның тапсырмасын орындамайтын болсаң, әйтеуір ақша төледің ғой, әйтеуір амал жоқ деп қалғып мүлгіп қарайтын болса, онда шығып кете салу керек та адам.
келгеннен кейін өзі спортқа барасың ба, сен салмағың 62 болып келді, 55 болып шығам деген жоспарың болады ғой. Болмаса сен мектепке не үшін барасың? 42 әріпті танып, қосу алуды білем деген сол сияқты. Бұл жерге келгенде мен шыққан кезде мен бай адамның қалтаңда миллион ақшам болмаса да, мен баймын деген оймен шығу керектің. Сабақты бітірген кезде өзің бай екеніңе сенімді болып шықсаң болды. Өзің миың сенсе болды ғой, біз миымызды сендіре алмаймыз. Біз сол миға көмектесеміз. Миың сенді дегенше мен тағы да айтам, Эйнштейн сөзі бар. Ми притягивает, иә? Ми тартылсаң жұмыс жасайды. Бұл тағы да айтылып айтам, бұл психология емес, бұл физиканың заңдылығы. Ол 100% миыңыз сенсе болды, сізде проблема болмайды. Кез келген жамандықты миыңызбен кері қайтарасыз, кез келген жақсылықты миыңызбен тартып үйренесіз, болды. Бұл курстан келген адам, мен де енді қатысатын шығармын деп отырмын, үміт шақырсаңыз. Сен біз бастықсыз ғой, ол тақырыпта. Мен ойлаймын, кемінде 2 есе қазіргі табысын, егер мысалы ойлаймын, бір 100 мың табыс болса 200 мыңға ол беймарал көтеріледі. Енді ақшамен санайтын болсақ, сондай болып кетті ғой, біз конкретно айтып тұр ғой. Ал егер ақшасы жоқ болса, мынау менде құлан деген форум бар, инстаграмда сабақ өткізеді бизнес туралы. 36% 36% адам 0 теңге табады екен. Енді 50 студент үйде отыр 0 теңге. Табысы жоқ. Жоқ, 0. 36% ол мен ойлаймын Қазақстанда жалпы одан көп болу керек. Енді иә, олар көп деп ойлаймын. Енді жартысы болсыншы. Ана бізде или күйеу жұмыс істейді, әйелі үйде отырады, немесе наоборот, или әлі там бір екі сасырайды, студент деген сияқты ше. Мен ойлаймын, мына табыс табу жағынан мен нөлден 100 мыңға дейін шығаратын бір мүмкіндікті береміз біз. Нөлден бастап 100 мың, хотя бы 100 мың тапса, одан кейін бір 200 мыңға шығатындай мен ойлаймын, сіздің осы курсқа келсе. Қараңызшы, мен сабағыма қатысты бір косметолог қыз қатысты. Сол қыз айтты, біз армандар картасын жасағанбыз. Жаңағы ең сорақысы демекші, армандар картасы жұмыс жасайды. Стақандағы су жұмыс жасайды. Идеалды күн жұмыс жасайды. Бұл техниканың бәрі жұмыс жасайды. Бірақ өкінішке орай біз жасамаймыз, неге сенбейміз. Жаңағы қыз айтады, армандар картасын жаса, өзі суретші екен. Сол сурет салдым дейді, менің балалар бөлмесінде двухъярусный дейді ғой, екі қабатты төсек тұрады, астында ұлым жатады, үстінде қызым жатады, стена көк болады, төсек қызыл болады деп соны жасалыпты. Салып сөйтіп қойып қойған дейді. Сосын бірақ енді табыс табатын мүмкіндік жоқ, күйеуім қарапайым жұмыста, өзім жаңағы бір жерде жалдамалы жұмыс жасаймын. Екі айдан кейін жұмыстан сіздердің үш балаларыңыз бар, үйлеріңіз жоқ қой деп күйеуімнің бастығы айтып дейді, қазір осындай пәтерлер тұр, сіздерді кезексіз өткізіп жібердік та қиналдыңыздар ғой деп айтқан. Екі айдың ішінде болып кеткен. Жаңағы пәтерге кіріп кеп, жаңағы балалардың бөлмесіне кіргенде мен тілімді жұтып қоя жаздадым дейді да. Сонда дейді да, мысалы үшін біз мына нәрсені білмейді да адамдар. Аллах бәрін көруші дегенді білмейді. Сенбейді. Сіз жаздыңыз, ойладыңыз, Аллах ойдағы жүректегіні көруші да. Ол анан қайда, ана үйді сататын адам сенің суретіңді қайдан көріп қойды, ол төсектің цветін қайдан көріп қойды мысалы. Аллах көруші да. Міне сен салдың, миың сенді, тартылсаң жұмыс жаса, сен миыңмен сол миыңдағы үйді тартып алдың. Қараңыз, мына құрал деген қарындас, карта жазады 2019 жылы, ана мына сатып алдым деп. Мен алып тұрмын шынасын. Енді сізге бір қызық айтайын, иә? Кеше мен сол кемпірді бір қыз хат жазады. Сізге бір сұмдық жағдай деген, айтыңыз, сіз ноябрь айында, сабақ қараша айында сабақ өткізген болатынсыз, армандар картасын айтқан болатынсыз, иә. Сол жерде бұл бір Голливудтың ба бір актрисасына қызығады екен. Ана қыз енді сұмдық, енді сымбатты атақты біреуді енді ұмытып қалдым. Сол актрисаны қойған дейді суретке, енді әйтеуір сенер сенбес білмей қоя салған, ол армандар картасы қалған енді сол бетінде. Ол қарашадан берді, қараша, желтоқсан, қаңтар, ақпан, наурыз бәленбайға кетіп қалды ғой, бір жарты жылдан уақыт көп өтіп кетті. Сосын ана қыз айтты, тойға баратын болды, көйлек алдым, туфли алдым дейді да. Сөйтіп оны бардым, келдім, сөйтіп қойды. Бір күні армандар картасына қарап отырып қарасам дейді, жаңағы Голливудтың жұлдызы дейді, менің туфлиімді киіп тұр дейді да. Аяқтағы жай ғана туфли дейді, Голливудтың жұлдызы киіп тұрған туфли, мен соны сатып алғанмын дейді. Ана жібімен бауына шейін бірдей дейді да. Жұмыс жасай ма? Жұмыс жасайды. Өкінішке орай біз білмейді да, сонда соны армандар картасына неге біздің миымызда еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей, еңбекпен тапқан нан тәтті, белің қайсыз жұмыс жасамасаң тәтті тамақ жеймін деп ойлама деген сияқты программаларды. Мұхиттың терін емес, мұхиттың теңізін емес, өзінің теріңе бірінші малымасаң болмайды. Иә, қараңыз, енді қараңыз. Еңбекпен тапқан адам, еңбек, дұрыс келсем. Егер еңбек еткен адам байитын болса, кез келген салаға ең байлар кімдер? Мұнайшылар. Ең байлар кімдер? Үлкен басшылар деп алайық. Мысалы үшін мұнайларды айлашы, мұнайшыларды алып қарайық. Ең мынау мұнайдың, мынау жаңағы Жаңаөзендегі мұнайшы, одан кейін жаңа облыстағы былай-былай басшылық кетеді да, одан Астана бар, әлемдік, уже әлемдік басына кетеді. Мынау мұнайды қазір 24 сағат жұмыс жасап отқан адам бай ма, жоқ, мына басында кабинет ұйықтап отырған бастық бай ма? Басында ба? Ал сонда еңбекпен тапқан мал татты деген логика қайда қалды? Яғни ақшаны шақыратын еңбек емес, ақшаны шақыратын ми. Еңбек соның құралы ғана.
Әрине, еңбек, әрекет, одан кейін ашылатын есіктер, таныс, оның бәрі жай ғана сол ықпал ететін құралдар ғана ғой. Иә. Жалпы бұл курсыңызды ақша жағынан қалталы болды деп отырсыз. Керемет курсқа болдыңыз, құсайды. Мен енді өзім мотивация деген нәрсе үш күнге жетеді ғой. Бізге сабаққа қатысады, екі күн жап-жақсы болып жүреді, үшінші күні жоқ болып кетеді сол адамды. Бесінші күні қайттан келеді, а вдруг көмектесіп қала ма деп қайттан кетіп қалады. Сосын әй қайдам деп қайттан кетіп қап сөйтіп жүреді. Айттым, сонда шабыт деген нәрсе бір екі-үш күнге жетеді, екі-үш күн адам желі шыға бастайды, әй қайдан бұл атақтылап оттай береді, алай қайтадан. Өйткені біздің айналамызда жол болмаған адам өте көп қой, ол өзінің жолы болмағанымен қоймай елдің етегін тарта бастайды. Біз сол үшін бір ғана сабақ айтып жоқ болып кетіп, екі айдан кейін жоқ болып кетіп, ана адамды қайтадан, ана құдыққа қайтадан түсіп кетеді, қайтадан сүйреп алып жүргеннен гөрі, бұл онлайн сабақты бірнеше этапқа бөлеміз. Ол адамның желінің шығып кетуіне, жалқауланып ұйықтап қалуына мүмкіндік бермейміз. Жаңа атпен жүріп кетсең, ат өзіне өзі жүрмесе, оны қамшылап отырасың ғой. Сондықтан сіздің мақсатыңызға жету үшін, сіз талмай, тынбай жетуіңіз үшін, шаршап қалмауыңыз үшін біз сізді қамшылап отыратын боламыз. Жалпы мен бір сөз бар, бұл сөзді айтудан кейде біз кейде қорқамыз. Расымен де бұл курс жұмыс істейді. Бұл курс 100%. Иә, 100%. Көмектеседі. Және де сіздің алған білім, мен алған білім мынандай да, біз сізге ақшаңызды болсын, қалтаңызды, психологыңызды болсын, жалпы табысыңызды көбейтуге көмектесеміз. Осы сөз айтсаң ұяламыз білесіз бе біз? Көмектесеміз, міне саған нақты құрал бар, бізде методика бар. Сізде жаңағы тіл бар, сөз бар, түсіндіреді, өйткені методика түсіндірмесе болмайды. Жаттығулар бар, конкретный механика бар. И біз бұны жасырып қажет жоқ, сондықтан да мен ойлаймын, бұл курсқа жалпы жазылу керек. Алдында болсаш, алдында оқығам, бәрі білім деген адам болса қалай ойлайды болады? Мен жаңа айтып тұрмын ғой, бұл шабыт деген нәрсе үш ақ күнге жетеді деп айттым да. Бәрін білген, бәріміз де білеміз, бірақ біз істемейміз. Мысалы үшін мен өзімнің сабағыма қатысып отырған бір қызды көрдім. Мен сіздің сабағыңызға бір қызығын оқиға айтайын. Менің бүкіл сабағыма қатысқан бір келіншек. Әлеуметтік желі арқылы танимын. Мен бір қалаға айтысқа барғанмын, сол кісі келіпті. Маған гүл алып келді деп әлеуметтік желіге жазды, жақсы. Айтыс біткеннен кейін жаңағы мен гримерден шығып келе жатырмын ғой. Шығып келе жатқан кезде халықтың легі бас салды да, ана жерге біз охрана шақыруға мәжбүр болдық. Өйткені басып кетіп жатыр. Шашымнан жұлып жатыр, ана немнен жұлып жатыр. Қарап қалсам көпшіліктің арасында жаңа әлеуметтік желідегі менің танысым, мені қатты жақсы көретін, сабағымның бәріне қатысып шыққан, түп сананың тазылы түгеліне қатысқан. Сол келіншек тұр ана жерде. Сосын бір кезде маған тұр енді өзі келеді менің алдыма деп тұр, өйткені мен бүкіл сабағыма қатысып ақша төлеп қатысқанмын деген несі бар өзінің баяғы. Мен оған жететін шамам жоқ. Қалың көп шыққан соң бүйтіп қолымды көтеріп кетсем, сізбен суретке түсейін дейді да. Ол суретке түсу мүмкін емес ол жерде. 1500 адамның ішінде мен мына адаммен суретке түсу ол мүмкін емес. Сосын сөйтті да, ана жақта машинаның есігі ашылды да, мені артынан біз милиция шақыртқан жерде, өйткені халық қатты есікті тепкілеп кетіп, сондай болып кетті да, екі милиция артынан алды да мені итеріп келіп жіберді. Машинаның ішіне секіріп міндім да, машинаның терезесін ашып, маған ренжімеңіздер, еще біз самолет ары жағында екі сағат дайын, ренжімеңіздер, бәріңізді жақсы көремін деп айтып жатсам, жаңағы келіншек айқайлап жатыр. Халықтың алдында сөйлегенде мүлде басқа екенсіңдер, шынайы бейнеңді көрдім ғой деп айқайлап жатыр ана жерде. Сосын үйге келгеннен кейін қарасам, мен сізді жек көріп кеттім деп хат жазды. Сосын мен айттым, мен жазып жібердім, сіз осынша сабақтан түк нәтиже шығармаған екенсіз дедім. Мен бір ай бойы, мен 3-4 сабақты 2.5 айда өткіздік. Оның ішінде ренжімеу, өкпелеу, айдаладағы маған ренжитін болсаң, сен вообще туысқандарыңды қалып жүрген шығарсың сен. Мен айттым, сен не үшін қатысып жүрсіз дедім, сізде нәтиже жоқ, бұл жерде нәтиже жоқ. Сондықтан әр адам әр ауыздан ойбуй деп әшейін сөз айтсаң да, сүрініп бара жатсаң да аузындағы сөзіңе ие болу керексің да, бұл өте қиын нәрсе, өте қиын. Нәпсіге ие болу деген өзі анау Омар радиаллаху айтады екен ғой, соғыстың бәрін жеңдік, ең үлкен соғыс нәпсімен соғыс басталды деп. Бұл өте қиын нәрсе. Сондықтан бұл жерге кірген адам нәтиже шығарам деп келу керек. Ең бірінші ниетте деді ғой, жаңағы ниет дұрыс болып келу керек. Иншалла енді бұл курсымыз жалпы алғашқы коллаборация емес. Жалпы біз сізбен де екі рет жасадық, бір рет жеке өте жақсы нәтиже алды, өте отзывтар алдық. Өте жақсы болды. Иә, сондықтан бұл болатын курсты мен ойлаймын міндетті түрде көру керек. Ақшасы да қатты қымбат болмайды. Ішін бағалар динамичный болуы мүмкін. Жалпы мына онлайн саласында бұл салаға сіз, мен ойлаймын, жалпы мен өзім ойлап отырмын, хронометраж бойынша сіз ғой бірінші бастаған. Біз енді біз бастадық та, бірақ сабақ беріп үлгере алмай қалдық, бірақ сіз декабрьде бастадыңыз ғой 2018-де. Сондықтан мен жалпы бұл онлайн саласындағы алғашқы қадамымыз емес, бірақ мынадай осы платформада үлкен жаттығу саласына қош келдіңіз. Күннен күнге даму үстіндеміз, үздіксіз даму үстіндеміз. Үздіксіз даму университетінде деп па? Сонда сізді үздіксіз дамуға үміт кетпеңіз.
Өйткені ақша, жағдай, дүние бұл шыныменде болатын нәрсе, бұл үшін айналысу керек, уақыт жұмса керек. Өткенде бар ғой, Айнұр хан, менторым бар ғой, жаңағы ұстазым бар, Артем, Стамбулға шақырдық. Енді біз енді ұстаздарымызды сыйлаймыз. Сөйтіп келді де, бүйтіп қарап тұрды да, бәріміз қарады, бүйтіп қарап тұрды да. Қоныш дейді, мен саған бір нәрсе айтайын дейді, не болды? Тебе тапсырма, күніге 2 сағат қалай ақша табатын туралы кездесіңдер, соны сөйлесіңдер 2 сағат дейді. Ей, Артем, мен де күніге жұмыс істеп отыр ғой. Не дейді Қуаныш? Ты не зарабатываешь дейді, ты работаешь дейді. А енді сен ақша табу үшін күніге 2 сағат қалай мына ақшаны сумманы өлемін деп конкретно осыны сен қазір қара дейді, хронометражын қара, сен сервис туралы сөйлесесің, продукт туралы сөйлесесің, ана туралы, а бірақ ақша туралы сөйлеспейсің ғой дейді. Бүйтіп ойлап қарадым, шынымен де біз оказывается, мен күнде бүйтіп қарап отырсам, біз айына может бір рет, и то біз может 2 рет ақша туралы сөйлесеміз. Ал жалпы кей барымдар вообще ақша туралы айтпайды, ұялады ғой ақша туралы. Өте ұялады. Иә, өмірінде бір айтпауы да мүмкін. Сондықтан ақша туралы айтылу керек, ол вопрос шешілу керек деп ойлаймын. Сондықтан сізді біздің Шолмай онлайн университетінде болатын Айна Тұрсынбаеваның авторлық және біздің қасымызда болатын қалталы бол курсында күтеміз. Бұл курс, мен ойлаймын, ең нәтижелі, ең берекелі бір курстардың бірі болады. Алғашқы лектегі адамдарға қателеспесем, бағасы өте арзан болады. Енді бұл жерде біздің басшылыққа келісіп отырмыз. Алғашқы лекпен үлгеріп алыңыздар. Өте жаңа нәтиже жағынан бізге ең қызық болған, одан кейін апта сайын бір бөліп істеп отырып, мықты методика көп, өзгеріс өте көп. Сондықтан Айна Тұрсынбаеваның жалпы бүгін осы уақытқа дейін жиған терген ең байшында сөйлі деп айтсақ болады ма бұл курсты? Әрине. Иә. Бұл жерде мен өзі жалпы сабақ берген кезде мен бұл ең бір керемет білетін салам ғой, бұны мен ақшаға сатайын деген ой болмайды негізінде. Ең жақсы деген барынша, өйткені маған тапқан ақшадан да көрі адамдардың нәтиже алғандығы. Мен өзі адамнан келетін ақшаға емес, көбінесе Алладан келетін ақшаға үміт ететін адаммын да. Иә. Сондықтан курсымыз басталады. Интервьюді көргендеріңізге рахмет. Жалпы ішінде өте көп бірнеке инсайт болды. Егер осы мына комментарияға қандай инсайт алғандарыңызды жазып көріңіздер. Айнұр ханым, ең жақсы комментарий жазған, иә? Лайкты қойып кетпеңіздер. Ең жақсы комментарий жазған адамға мен өзімнің кітабымды қол қойып берейін. Сіздің кітабыңыз қашан шығады? Шығып қойды. В общем, Айна Тұрсынбаева ханыммен екеуміз қолымызды қойып, ең әдемі 5 сөйлем бар, ең кемінде комментарийға біз сыйлық жіберетін боламыз адресімен. Может, одан көп болады. Сондықтан да не сойдыңыз, не түйдіңіз, не түстіңіз, қандай инструмент бар, 5 сөйлеммен, кемі 5 сөйлеммен қорытындысаңыз, сізге сыйлығымыз дайын. Жалпы қуанышымызда бүгінгі сұхбатқа шақырғаныңызға үлкен рахмет. Сізді сұхбат алушы, енді досым ретінде, бауырым ретінде сыйлайтын едім. Бүгін сұхбат алушы ретінде басқа қырыңыздан танып отырмын. Үздіксіз даму деген осы шығар деп отырмын мен де өзім. Сондықтан да жалпы адам өзгерем десе, бәрі нәрсе өзінің қолында ғой. Ана қараңғы жерге, қараңғы қияметке бару үшін біз ана ақыры қараңғы көрде жатады екен, біз бұл намаздың не керегі бар демейсіз ғой. Намазыңызды жасап, оразаңызды ұстап, құлшылығыңызды, өйткені сіздің ана дүниедегі шамшырағыңыз, иә, ол бүгінгі жасап жатқан амалдарыңыз, сол сияқты қазіргі алып жатқан білімдеріңіз сіздің болашағыңызға деген шамшырағыңыз. Болашағыңыз жарқын болғанын қаласаңыз, өзіңіз жасаған қателікті бала шағам қайталамасын, мен көрген қиындықты солар көрмесін, ата анам көрген кедейліктің қамытын мен кидім ғой, енді мыналар кимесін, мен шығайын, балаларым шықсын, әулетімізбен жақсы болайық, өсейік, өнейік, бәрі жақсы болсын деген ниетіңіз болса, біздің курсқа келіңіздер, өкінбейсіздер және жалғыз келмеңіздер. Мен үнемі айтамын, бізде бір нәрсе бар, менің өзімнің бір таныс қызым болды. Бір қызық болды, мен YouTube желісінен бір қорқыныштан құтылу туралы бір жақсы медитация тауып алдым. Сосын жаңа қызға айттым да, мына медитация тауып алдым, сен тыңдап көрші десем, айтады, сен ана ешкімге айтпашы дейді. Неге десем, қош бәрі осыны қарап кетеді сосын дейді. Онда тұрған не бар деймін да, қарасын. Бұл бір ең бір ана айттым ғой, әр нәрсе ниеттен, ниеті дұрыс адам өзі бәрі жағынан жеңіске жетеді. Сондықтан да қиналып жүрген дос туысыңыз болса, отбасылық жағдайында болсын, қаржылық жағынан болсын, әлеуметтік жағынан, моральдық, материалдық қай жағынан болсын, кімге көмектескіңіз келеді, біздің курсқа шақырыңыздар, бірігіп көмектесетін боламыз. Сәттілік, серік болсын барлықтарыңызға.